Аға, енді деген айтып отырсыз жаңа сан арқылы Мұхаммед пайғамбар сөйлейді деп. Ол қалай болды? Енді бұны былай енді бұны енді қазір тағы жұрттың миынын аштамыз, бірақ айналып келгенде Мұхаммед пайғамбарымыздың Құранда бекіген саны 47. Яғни 47 деген сан дың егерде екілік тағы неғатын болса 11 санына келеді. Енді 11 санымен бүкіл уақыттың бәрі 11 санымен басқарылады. Яғни жаңа айттық уақыт өлшем деп. Жердің астында 11 бұрышты пирамида бар. Үлкен алып пирамида. Сол шұғыл 11 бұрышты пирамида 45 градус бейді қозғалып неған кезде қозғалып тұрады, тербеліп, сол кезде күн шығады. Енді білімде дәлелдеген әрбір күн мына 11 жыл сайын күннің бір несі өзгеріп отырады. Күннің қозғалысы, қуаты, шамасы өзгереді. Әрбір 11 жыл сайын. Ол дәлелденген 11 жыл сайын күн. Сол сияқты ай 11-ге неменен үркерменен 11 рет тоқсады. Сонымен байланыс жер бетіндегі мына сумен байланысы бүкіл табиғат өзгеріп отырады. Соны тоқс дейді. 11 рет. Бәрі 11. Айға 11 жұлдыздың сәулеті түсіп, ай сонымен толады. Бәрі 11 мен. Қараңыз енді, 11 ғой енді. Уақыт. Бүкіл біздің уақытымыз 11 менен өлшенеді, 11 мен қозғалып тұрады. 12, 12-ші орында бекит. 12 деген сол мінекей. Енді сол 12-ші біз үшін 12 мен бекит, яғни тұрақтайды. Сондықтан біз енді не істейміз? Бірінші жасты 13 дейміз мүшелді. Неге 13? 13 деген ол 1. 13 деген сан 1. 12-ден кейін әр уақытта біз сағатқа қарасаң, бізде сағатымызда қазір 24 деген сан жоқ қой. 12 түн болсын, күндіз болсын, 12-ден кейін 1 келеді. Бірақ біз күндізді ұзақты 12-ден кейінгі 1-ді 13 деп атаймыз. Енді сол 1-ге 13-ті қойып қойып, 1 қойып, 1 таңбасы. Соған енді бірінші жас 12 мүшел 1-ге келеді, тұрақтайды. 1-ге тұрақтағаннан кейін әрбір 12 жыл айналып келген кезде 1-ге қайтадан айналып келіп отырады да. Үнемі 1-ге айналып келеді. Көрдің бе? Үнемі 1-ге айналып. Біз қана қазақта тұр ғой санның ғылымы. Үнемі біз 13 енді сол қарасаң 47 санның өзі қарасаң, енді қарасаң әр мысалы 2 саны 14, 3 саны 15. Міне құпиясы қайда тұр? 6 саны 18, 8 20 мінекей. Осылай осындай енді қарап отсаң, 47 саны сағатпен айналдырып келгенде 11-ге сәйкес келеді. Сағат 11 болған кезде 47 саны Мұхаммед пайғамбарымыздың сана 11 санменен Мұхаммедтің байланыстығы 47 саннан келеді. Ол санмен енді қалай болады? Санарға қалай сөйлейді дейсің ғой. Мынау біз түс көреміз. Әр түрлі түс көреміз, неше түрлі шым шытырық түсіреміз, не қыламыз, бұның бәрі түстер. Сосын енді бұның бәрі оқиғалар, өйткені біздің көлеңкеміз, өткен өміріміз, күнделікті біздің мына сезіміміз, көңіл күйіміз бәрі түске белгіленеді. Сондықтан ол неге жан өзін тазартқан кезде осы ақпаратты қайттан қан мына кадрды кейін қарай не қылады ғой, өшіреді ғой. Сол сияқты мына магнитофоннан шықа-шықа өшіреді ғой. Сол сияқты біз жиі жиі оны көріп отырамыз да, осындай түс көріп отыру керек, ана өшіріп тастап отыру керек. Көреді, онда адамда соған пайызы қарсылық пайдаланады. Бір жаман, иә, шытырман жаман нәрсе көрсең, соны жан қабылдамайды. Ол ақылың дәрі. Сондықтан үнемі сен оқып отыруың керек. Үнемі Құранды оқып, мысалы, жылына 15 рет қазақша Құранды оқып шықсаң, сен енді сол сандық деген жүйеге жалғанасың, аянға жалғанасың. Ол жылына Құран Кәрімді осы халифалтай аударғанын 15 ретін. Халифалтай аудармасы ғана осы санменен өзінің сөзін ұғым сәйкес келеді. Қалған аударма Құрандар ол сәйкес келмейді санменен. Қазіргі замандағы. Сосын осы сол 15 рет оқып шыққан кезде ол 15 сонда сен аян деген санмен келеді. Енді қазір мына Абай атамыз 223 санмен өлеңдер жазғанда қазақ халқының 72 түрлі мінезін біз Мұхаммед пайғамбар айтқан ғой, болашақта адамдар 72 түрлі жындық топқа бөлінеді, жоның 70-ші топ қана өзі тура жолын табады деген. Осы адамда негізгі 72 қылық бар. Енді сол қылықтың арабқа тәні бар. Орыстың өзінің, Қытайдың өзінің, әр ұлттың өзінің 78-сі бар. Қазақ халқының 72-ін Абай атамыз 223 сөзбенен белгілеп жазып кеткен. Оның ішінде 45 мына қарапайым сөзбенен жазған, қалған өлеңмен. Сон бізге жазылды. Қазір 282 белгіменен сандық нөмірмен
мына жазылды ата жолында. Абайдың мен шәкәрін қайталап шықтық. Яғни бүгінгі кезіне көп көп жерде де Абай атамыз не істеген? Қысқа-қысқа айтып кеткенде, ол кезде ондай қылықтар болмаған ғой, бірақ сан сақталған. Сол сандарды қазір ашылды. Яғни бүгінгі уақытта 282 жазылып болды. Мінекей, жазылып болды, соның 94-94 мен үш кітап, мына өрлеу, соның несі. Міне, осының ішінде ең не тұр бізден? Міне, өрлеу, осында біз санмен байланыс, бұл аяндар жүйесі. Енді осынан оны қалай анықтауады? Жақында біреу айтады, мен дейді, түс көрдім дейді. Бір әйел затым, мен түс көріп едім дейді, сонан бір жігіттер кездесті дейді, сонан кейін менен ақша сұрады дейді, сосын қоған дейді, мен мынандай оны екі теңге бер деп айтты дейді, мен айттым ол екі теңгеден неде болмайды ғой дейді, сөйтіп жүргенде біреу келіп маған 41 теңге ұстатты деп қарап атсам, біраз бұжықты сандарды көргенде өз білмейді. Мен осындай түс көрдім дейді да, бұны енді қарап отырсаң ешкім жоре алмайды, ол жоре алмайды. 42 теңге бердім, онан сөйтіп ем, маған сөйтсе мана қарсың деп айтты, 5 теңге қарсың деп айтты, анау қарасаң біраз сандар не болды. Сосын тағы біреу айтады, мен бір дейді бір сандар жүйесім 255 сан көрдім, алма 3 сан көрдім дейді да, осылардың бәріне ол сенің ішіңде тұрған, мынау тұрған көлеңкеңмен байланыс өзің қылығың. Мен оларға олай болса, сен оның бәрін алда мінекей мына да тұр. Сен қай санды көрдің мысалы? Бір санды көрдің, 45 санды көрдің, 45 сан, сөйтіп тұр міне, сөз мінезі елдің киесі. Қара жер тартар, тәніңді бұйырып келсе өлімге, ақыретке дайындық кеш болар жатып көріңде. Әзірің болсын тіріңде, өтпесін бос күніңде деп. Хаян, айтып тұр ғойна 45 санмен. Сен ақыретке дайын емессің, сен ақыретті ойла деп, сол 45 санмен саған ескертіп тұр. Тағы айтады, мен енді анау бір, нені біреу айтады, мен 17 санын көрдім дейді. Жарайды міне 17, ол да алда қара мінекей. Міне соны айтады, мен 17 санды көремін. Неге дейді да? 17-ні жүрегіне жалғаны. Біздің аққуымыз көріп та. Ту сыртыңнан қадалған көптің сөзі түк емес, жеңілдетіп жүгіңді күнәңді ауыр жалғаннан. Көңіліңді тазартып бөлісіп жүкті салмақтан. Қайғы менен қасірет адамға ауыр ой салар деп. Сен ана қайғы қасірет мына сөзді қой, жұрттың сөзін әңгімесіне қарама. Сен жүректің үніне жалған деп тұр да. Мен айтамын, енді Абайды оқшы дейсің бе? Абайды оқып өзі күліп, менің мінезімді Абай атам баяғы деп айтып кетіпті ғой деп. 17 санмен Абай оны басқаша түсіндіріп тұр да. Ол мына жұртта болған жұрттың бәрі қаңғыбас деп жаңағы сөйтіп 17 санменен айтып кеткен. Міне қазір аян деген не сол? Аян сол сан арқылы сөйлеп тұр да. Алла тағала сен түспен тазартып отырады да, арасында санмен саған аян беріп отырады. Ол аян сенің сол ішкі қылығың, өзің, саның, жаныңмен, рухыңмен, мына жалпы Құранның кітабымен байланысы жем. Біз қазір осы жерге енді біз кіріп кеттік, еніп кеттік. Қазіргі уақытта біз осында өз топ құрдық, шамал ғана ындыр, осын қазір санға жалғанып жатыр, шанменен осы түстерін көріп жатыр. Біз енді осы топ арқылы енді болашақта енді кеңжіктен мына әртүрлі апаттар келе жатыр. Жаңбыр тоқтамайтын уақыт болады, мына су басады, әрті осыларға біз осы топ арқылы кешегі мына Қытай қазақтарына біз мына қор жинап жатқан бұлардың бәріне енді олар қарап отырсам ешкім қозғалатын емес. Түр жоқ. Біз оларға не істейміз? Осы топ арқылы қабыл болатын, яғни санға жалған топ арқылы біз дұға жасаймыз, Алла тағаладан сұраймыз. Біз аз болсақ та 20, 30, 40 мейлі 100 болайық, біздің Алла тағала дұғамызды қабыл етіп, соны дәлелдейді. Яғни қазақта әлемге қазақта дұғасын қабылдайтын қауым бар дегенді бізден сонымен бірге халық иман кіреді. Енді бұның тағы бір несі бар. Осы сан арқылы мен санға жалғаннан кейін Алла тағала маған айтты Құраннан саған үш екі кілт берілді деді. Үшінші кілт бар ол енді өзіме тән. Осы екі кілтті абай боларсың деді да. Сөйтсем бұл мен не кілт деп жүрдім де, оны аяттар мен бір біреуімді Ясин мен алдым, біреуім тағы ана 17 сүремен айттым жүректің үні ғой енді. Сөйтіп осы кілттан кейіннен қараған кезде бір уақыттарда бастап мынау қатым Құран мұндай болған жоқ, енді қазір мына ордан таза ұстаймыз, басқа ешкім кірмейді, бәрі дәретпен сырттан кірген өзін аласталып кіреді, мына жерде жұлдызбен жалғанып тұр ғой. Енді осынан хикмет түсіп жатыр да, қарап отырсаң мен өзім таңғаламын, біз бұған лайық емеспіз ғой қазақ халқы. Тіпті мен оған мен өзімде оған жеткен жоқпын да, ондай сіңірген бір ешқандай бір еңбегім жоқ. Бірақ қазір қаншама халықты айтып, мен дейді осындай қиындыққа түстім дейді, енді кеше біреу айтып жатыр, әйелім дейді 4 ай болды дейді, осындай ана нені укол берген наркоз, екі рет наркозым, енді дейді ол ана мәңгүрт болып қалды дейді, бізді танымайды дейді.
Бізді танымайды қазір дейді. Мен төрт балам бар, шырылдап отыр да. Төрт балам бар, оған не істеймін дейді да. Мен айтам, Құдайдан сұрайсың дейді, деймін да. Құдайдан сұрайсың. Біз саған ештеңе жәрдем бере алмаймыз мындай жағдайда. Құдайдан қалай сұрайды дейді да. Енді Құдайдан сұрайды да, сен ана жеті ата баланы ажырап қойған, сен енді әйелің атынан мына қатым Құран шығарды. Қатым Құран шығарды, сен солмен, солмен байланысты өзім дәретпен жүр, уәде бер. Намазыңды Құдайдан сұра. Алла Тағала жәрдем береді деп. Енді осында кәнді өлет деген адамдардың тірлік кетіп жатқандар бар. Осы жағдай болып отыр ғой. Бұлардың бәрі немен байланысты? Осы Құранды сандық тұрғыдан меңгергеннің арқасы. Мына жерде отырып, қаншама адамдар қатым Құран шығарып жатырмыз. Сол қатым Құранын қарап отсаң, бірде біреуі бір дұрыс емес деген болып жатқан жоқ та? Арахметін айтып жатыр да? Шында өзгерді, шында осындай жағдай болып жатыр деп. Бірақ енді әркім тағдыр әртүрлі. Мына біз енді өте біз адамдар нашар жаралатын ғой, біз асыққышымыз да. Біз қатым Құран осы артынан сұрайды да, аға не болды, ата не болды дейді да. Ол не болсын, не болсын, өзіңде тұр, саған аяннан келеді. Үйінде дұрыс, не болсын, ұрыс керіс болмасын, дәретпен жүріңдер, сақтаңдар. Әруақ кіру керек қой, сен болмаса қалай жалғанады деп. Сен қалай болса арам жеп, жалаңаш жүретін болсаң, сөйтіп жүрсің, қатым Құран ол сенің жоғалмайды қатым Құран. Әруақтар көтеріліп жатыр, бірақ әруақтар саған жалғанылмайды мінекей. Осындай өзі жабық, өзі жабық тұр ғой. Мен айтамын ғой, соны біз түсіндіріп жатырмыз. Сосын сондықтан көбісін айтамыз, енді сен қатым Құраннан бұрын әуел сен мына топтан мына ақыл сұра, кеңес. Әуел сен қалай жүруді үйрен, сен дәретпен киімді, иә, 40 күн иісің дайындал. Сосын енді сөйтті қатым Құранын шығардық қой, сол 40 күннің ішінде сол иісің жаққан саған міндетті түрде хабар келеді, жағдайың түзеледі, әйтеуір бір дұрыс келеді. Сонан енді біреу айтады, мен дейді неге шығарттым дейді, құрбандық шалдым, мешіттен имам шақыртыптым дейді. Семей жақтың жігіті, сөйттім шақыртып Құран оқып, қатым Құран шығарттым дейді. Сөйтіп әкем түсіме кіріп қолын жайып тұр дейді да маған. Сонан алды да түсіндім дейді, бірден дереу алды да осы ата жолына қорына 21 мың теңге салып, сосын аға Құран шақыртып келіп әкемге рахметін айтып кетті дейді да. Міне көрме, осы дәлелдеп жатыр ғой. Осындай жағдайлар енді айта берсең көп та осындай болып жатқан.